Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жабдықты құралдар классификациясы. Бұл жабдықты құралдар классификациясына 4 сағат берілгендіктен алдыңғы дәрістің бұл жалғасы болып есептелінеді. Бүгінгі дәріс бойынша жоспарымыз программалық жабдықтарды жөндеу және қателердің классификациясы туралы айтатын боламыз. Программалық жабдықты құру кезіндегі маңызды кезеңдердің бірі ол программаны жөндеу кезеңі. Яғни программаны жөндеу кезінде программада қателер табылып, бөлініп алып, олар жөнделеді. Дебаггер программа. Откладчик деді, нанбескін дебаггер деді. Программаны жөндеу үшін арнайы жөндеуші программалар қолданылады. Программалар жүйелеріндегі енгізілген жөндеуші программалар болады. Олар программистке немесе бағдарламашыға программаны бақылап отыру мүмкіндігін береді. Яғни қажет кезде ол программаны программист тоқтата алады, қайта жүктейді немесе мүмкін болатын қателерді анықтап, ол қателер болған жағдайда, орын алған жағдайда программаның әрі қалай жұмыс жасау керектігін алдын ала қамтамасыз ету үшін ол сол қателерді анықтау қажет. Жалпы осы программалау кезінде жіберілетін қателер төмендегідей топтарға бөлінеді. Мысалы синтаксистік қателер, логикалық және динамикалық қателер. Ол жалпы осы бағдарламаны өңдеу жабдықтар курсынан емес, бұл сендерге программалау және алгоритмдік тілдерде программалау пәндерінен бұл қателерге сіздер ойлаймын тоқталған шығарсыңдар деп. Себебі кез келген программаны жөндеу барысында дәл осындай синтаксистік қателер пайда болады, немесе логикалық қателер, немесе динамикалық қателер орын алады. Соның салдарын жою үшін өздеріңіз ережеге сәйкес іс әрекеттер орындап жүрсіңдер. Сондықтан бұл жерде толық тоқталып кетпейміз. Енді синтаксистік қателерге қысқаша қызметіне программа мәтінін теру кезінде операторлардың қате жазылуы атап айтуға болады. Операторлардың айырма белгілерінің қойылмауы, мысалы нүкте бүтір, нүкте сияқты. Дұрыс жасамауы мүмкін. Сол сияқты есептеу алгоритмдерінде көбейтінен бастапқы нөлге дейін деп алғанда нәтиже үнемі нөл шығару мүмкін. Бұл жай мысал. Сондықтан логикалық қателердің қатарына сондай осындай мысалдарды келтіруге болады. Мұндай қателерді программа тестілеу, яғни әртүрлі мәндер орында барысында сіздер көру арқылы табасыңдар. Динамикалық қателер енді бұл программаның орындалуы кезінде пайда болады. Сосын оның орындалу тәртібінің бұзылуына немесе нәтижесі тоқтап қалуына әкеліп соқтыратын. Өлшек бөлімінің өлі тең болуы, түбір арасында теріс саны кездесіп қалуы, жады ресурстарына жетпей қалуы, программада көрсетілген маршрут бойынша файлдың табылмай қалуы сияқты.
мысалдарды көрсетуге болады, немесе жай қарапайым мысал ретінде принтерде қағазын басып шығармау сияқты жай мысалдарды да келтіруге болады. Енді қосымшаларда осындай динамикалық қателерге байланысты болатын жағдайларды ерекше жағдайлар деп атап, және олармен жұмыс жасау үшін программалау тілдерінде ерекше жағдайларды өңдеу түсінігі енгізілген. Яғни ерекше жағдайлар өңдеу түсінігі енгізілген. Осы дәріс аясында мана басында айтып кеткендей, бұл тақырыпқа жағдайлар классификациясына 4 сағат бөлінген. Алдыңғы дәрісті қайталай отырып, сол дәрістің ізімен осы дәріс жалғасып отыр. Сондықтан сіздерге ұсынылған бақылау сұрақтары төмендегідей: қателерге байланысты, динамикалық қате дегеніміз не, логикалық қате, техникалық.